Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарға шексіз ризашылығын білдірді. Бүгін елімізде алғаш рет аталып өткен халық айту күнінде халықпен жүздескен президент өткені өнеге алып, бүгінімізге шүкіршілік етуге шақырды. Халқына алғыс айтқан елбасы мереке күні кешірім сұрағанын да жасырмады. Кімдерден және не үшін? Әріптесім Мәншүк Мақсұтқызы әңгімелейді. Жүздеген ұлт сан түрлі тағдыр. Қолда бар көп игіліктің кемелденуінде осы ұлттың бәрінің үлесі бар. Таңсәріден төс қағыстырып, қол алысып бір-біріне алғыс жаудырған жұрттың мақсаты бір. Туған елдің тыныштығын сақтау. Бұл күн отандастарымыздың және еліміздегі түрлі этностардың бір-біріне қиын қыстау кездерде қол ұшын беріп көмектесіп, әлсіреп келген, аш келген адамдарды аяғынан тік тұрғызып, қазақ халқына алғысын білдіріп жатқан әрбір ұлттардың өкілдеріне біз де өз алғысымызды айтамыз. Біз осындай ұланғайыр жерді, осындай елді бізге мирас қып тапсырған, қан төгіп жерді алып қалған ата-бабаларымызға бүгін алғысымызды айтамыз. Мен алғыс айту күні игі дәстүрге айналып халқымыздың ең сүйікті мерекелерінің бірі боларына сенемін. Өз ішінде бүлік шығарған өзге жұрттардың бүгінде дауы басқа, ал бейбіт елдің сәні бөлек. Тегі басқа болғанмен теңдігі бір, қаны бөлек болғанмен жаны бір тұтас халық бар. Төртеу түгел ендеше төбедегі бағымыз осы деп біліңіз. Қазақтың байлығы бауырына басқан ұлттарының бірлігінде де елбасы. Қазір жер бетінде діни және ұлттық сипаттағы шиеленістер өршіп жатыр, өздеріңіз көресіздер. Соғыс болмаса да соғыс болғандай қан төгіліп жатыр. Миллиондаған адам босып елдерінен қашып жатыр. Алауыздық артып, қақтығыстар көбейіп, ел қырылып жатыр. Мұндай кезде адамдардың бір-біріне алғысын білдіріп, өздерін жасаған жақсылықтарды еске алу аса маңызды мезет. Бұл мереке бүгініңе шүкіршілік етіп, жақыныңа алғыс айтып қана қоймай. Кем кетіктер болса, кешірім сұрауға да шақырады. Ұлық болсаң, кішік бол дейді дана халқымыз. Мұны бүгін елбасы өз үлгісімен дәлелдеді. Орайы келгенде, әріптестерінен жұмыс бабымен айтылған сөздерді жүрекке жақын қабылдамауды сұрапты. Адамдар бүгінгі күні, егер де кемшіліктер болса, қатты сөздер айтылса, өкпесі болса, кешіріп бәріне болғандарды мен өзімнің әріптестеріме бүгін таңертең бәрінен кешіріп сұрадым. Жұмыс бабында ренжіп, ұрысқан болсам, көңілдерін түсірген болсам, бүгіннен бастап барлығын кешіріп, жаңа қарым-қатынасты бастайық. Кешірімділіктің басы әр жерде де, жанұяда да, жастардың арасында, үлкендердің арасында үлкен керемет күш. Кезінде тағдырдың жазуымен қасиетті Қазақ даласына сан түрлі ұлт өкілдері қоныс тепті. Деректерге сүйенсек, 20-шы ғасырда әртүрлі себептермен 5 миллионнан астам адам Қазақтан пана тапты. Бұл мәліметтердің барлығы елбасы кітапханасында ашылған тарихтан тағылым өткенге тағзым атты экспозицияда жарияланған. Хочу сказать вам огромную благодарность за нашу независимость, за мир и согласие на нашей земле. За будущее наших детей, сізге, Нұрсұлтан Абишевич, мың алғыс, мың рахмет айтуға рұқсат етіңіз. Осының бәрінің сақтап қалуға бәріміздің атсалысуымыз керек. Анна Жанахметованың да кезінде ата-бабасы Қазақстанға жер аударылған. Ақмола облысында дүниеге келген неміс қызы 40 жылдан бері қазақ шаңырағының бесігін тербеткен ана. Мен өзім ұлтым неміс болсам да, жүрегім қазақ. Қазақтың елінің, қазақтың отбасының келінімің. Мен келін болып түскенде, мен атым Анна болған, сонда енем марқым. Жоқ, сен Анна болмайсың, сенің менің қызым Айнашым боласың. Мен 40 жылдан бер, мен Айнаш болып келе жатқаным арты. Шай ішіңіз. Қазақтың кеңдігіне мұнда жиналған көп ұлт куә. Тағдыр тауқыметін тартқан талай жұртты жатырқамады. Жетімін жебеп, жесірін жылатқан жоқ. Бүгінде сол ұлт пен ұлыс ұрпағының ұлы қазақ халқына алғыстан өзге айтары жоқ. Мен осы қазақ еліне ризамын, рахметімді алғысымды айтасым келеді. Қазақ халқына бар осында тұрған, өзіміздің бір үлкен шанақта жасаған бар Қазақстан халықтарына бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Бір адамның бір отаны болады. Үйің қайда,
балан қайда, сенің отаның ол жерде. Ол себептен Қазақстан бәрі бұрда тұрған инсанлар, адамларын отаны. Біздің ата-бабаларымыз осы 14-ші жылы жер аударып келген кезде қазақ халқы оларды қуанышпен, достықпен, бауырмашылықпен қарсы алған болатын. Солардың бәрін бізге олар әрқашан айтып отыратын еді. Біз олар ол айтқандарды ешқашан ұмытпаймыз. Өзімізден кейінгі ұрпақтарға оларды айтып отырамыз. Осы қазақ халқының біздің халыққа деген көмегі шексіз, сондықтан біздің де алғысымыз қазақ халқына деген өте шексіз. Сонымен қатар президент 1-ші наурыз отанымызды көркейту жолында барлық қазақстандықтарды ұйымдастырып келе жатқан саяси күш Нұр Отан партиясының құрылған күн екендігін де атап өтті. Я поздравляю всех с этим знаменательным днем. За 17 лет Нұр Отан пройден большой путь. Политическое лидерство нашей партии преобразовано в конкретные успехи страны, которыми гордятся все казахстанцы. Сейчас перед партией Нур Отан стоят особо важные задачи. На недавнем расширенном заседании правительства я объявил о огромных средствах, которые мы выделяем для того, чтобы создать рабочие места, строить жилье доступное, строить дороги, строить электростанции, ремонтировать в каждом поселке то, что необходимо для людей. Всю эту работу будет вести партия Нур Отан. Я надеюсь, дойдем мы до каждого человека, разъясним суть проводимых реформ и программ, которые направлены лишь на благо каждого человека. Сөзін түйіндеген елбасы 25 жылдан бері қолдау көрсетіп, сенім артқан қазақстандықтарға шексіз алғысын білдірді. Билік пен халықтың бірлігі жарасқан елдің ғана көсегесі көгеріп, болашағы жарқын болатынын тағы бір мәрте еске салды. Я слышу очень много благодарности в свой адрес во всех регионах, на всех собраниях, совещаниях, особенно на сессиях нашей ассамблеи. Поэтому у меня сегодня есть возможность сказать благодарность всем казахстанцам, каждому из вас за то, что все эти годы поддерживаете меня, избираете на каждых выборах огромным преимуществом, доверяете. Только та страна, где народ и власть едины, народ доверяет власти, власть доверяет народу, может быть благополучие. В другом случае нет благополучия. Мы это видим во всем мире. Благополучие нам и счастье вам. Маншук Максутқызы, Бахтияр Ырза, 24 кезет, президент телерадио кешенінің көмегімен Астанадан.